Уақыт алтынға тең, бірақ қанша алтының болса да уақытты сатып алу мүмкін емес. Көп уәде беретін адам сенімге лайықты емес. Ойыңызға абай болыңыз, себебі ол барлық әрекеттеріңіздің бастамасы. Алған алақанын, берген жүрегін толтырады. Қолындағы барына шүкіршілік етпеуден артық бақытсыздық жоқ. Қайығың суға батса, аз ғана уақыт, ал алғаның жаман болса, өмір бақи бейшара күйге түсесің. Жай жүруден емес, тоқтап қалудан қорқ. Әлемде судан артық жұмсақ әрі әлсіз нәрсе жоқ, бірақ ол ең қатты тастардың өзін жарып өте алады. Білген сөйлемейді, сөйлеген білмейді. Сен айттың, мен сендім. Сен қайталап айттың, мен күдіктендім. Сен сендіруге тырыстың, мен мұның өтірік екенін түсіндім. 1000 шақырым жолдың өзі алғашқы қадамдардан басталады. Сіз өзіңіз жек көретін адамның құлысыз. Егер сіз депрессияда жүрсеңіз, демек өткен күнмен, уайым үстінде жүрсеңіз, болашаққа алаңдаумен, ал көңіліңіз тоқ болса, бүгінгі күнмен өмір сүріп жүрсіз. Ұстаз есікті ашып беруші, әрі қарай өзіңіз барасыз. Жеңімпаздар мықты жандар, ал өзін жеңгендер нағыз ұлылар. Болатын нәрсе дер кезінде болады. Кішігірім мәселені шеше алмайтын адамдар ешқашан жетістікке жете алмайды. Өмір қысқа, оны әрбір сәтінен ләззат алып өткізіңіз. Мен үнемі өзімді ренжіткендерді кешіре отырып, олардан биік бола аламын. Ұяла білген адамның жүрегі де ақ болады. Білгеніңнен емес, білмегеніңнен қорқ. Өз-өзіңе сене алмасаң, жұрт саған қалай сенбек? Өзіңнің өтінішіңді орындамағандарға өшпенділік жасама. Құмарлықтан артық күнә жоқ. Жақсы адамның сөзі де, ісі мен ойы да ізгі. Өзгенің жүрген жолымен жүріп көрмей жатып, оны әсте сынамаңыз.